Былтыр әлемдегі бай адамдардың саны 5%-ға көбейіп, 23 миллионға жуықтап қалды. Долларлы миллионерлердің байлығы да артып, 87 триллион долларға жетті. Оған инфляция қысымның азайып, әлемдік нарықтың қалпына келе бастауы әсер еткен. Өткен жылы әсіресе дәулетті адамдар Солтүстік Америка мен Азияда көбейген. Айта кеткен жөн, Forbes рейтингі бойынша америкалық кәсіпкер Илон Маск қазір әлемдегі ең бай адам саналады. Үздік үштікке Amazon компаниясының негізін қалаушысы Джефф Безос пен Луи Витон башысы Бернар Арно кіріп отыр.